Армысыз, қадырлы көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сүйенсек, дәл бүгінгі күнге дейін елде 15542 адам вирус жұқтырса, 9716-сы жазылып шықты. Өкінішке қарай, бұл індеттен 88 адам көз жұмды. Хабарымыз тікелей эфирде әдеттегідей, сондықтан қадірлі көрермен студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Бүгінгі студия қонағы Алматы облысының бас санитар дәрігерінің орынбасары Асхат Сәкенұлы. Асхат мырза, қош келдіңіз. Сәлеміз. Дәл қазіргі уақытта облысымызда 534 адам вирус жұқтырды, 403 адам жазылып шықты деп жатырмыз. Оған да тәуба дейік. Соңғы тәулікте тіркелгендер жайында айта кетсеңіз, жалпы қазір облыстағы ахуал қалай? Жалпы енді облыстағы ахуал енді оңай емес деп айтамыз. Жалпы ахуал қиын, ол бүткіл мына біздің елімізде де ауыршандық деңгей жоғары болып тұр. Оның ішінде біздің облысымызда да сондай. Бірақ енді бұл әгі тәулік прирост дейді, 7 күндік біздің 6-да 9-дан аспай тұрмыз. Сондықтан бізде енді өздеріңіз бәрімізге мәлім, 7%-дан жоғарыласақ, онда күшейту шаралары тағда енгізуіміз қажет етеді. Кеше 6-да 7% болған, бүгін 6-да 9% болып тұр. Енді соңғы тәулікте 49 жағдай жалпы тіркелген, оның 7-і белгісі бар, симптомды түрі деп. Қазіргі статистика бойынша өздеріңіз білесіздер, біз барлық осы ауырушандық адамдарды, ауырған адамдарды симптомы бар, белгілі бар, белгілі жоқ адамдарға бөліп отырмыз. Ол дүниежүзілік тәжірибе және біздің елдегі министрліктің, денсаулық министрліктің тәжірибесі. Оны бөлу себебі симптомды адамдар, яғни аурулар, олар көп адамды жұқтыруы мүмкін. Бір симптомы бар адам 3 адамға дейін жұқтырады. Ал енді симптомсыз адам, ол 3 симптомсыз адам 1 адамды жұқтыруы мүмкін. Сондықтан симптомсыз адамдарды көбіне үй ошағында, үй карантинінде қалтыруға. Ауруханаға, яғни жатқызылмайды деген сөз? Ауруханаға жатқызылмайды, ауруханаға барады, ауруханада түгел қарайды, содан кейін оны үй карантинінде қалтырады. Жағдайына қарай? Иә. Енді соған қарағанда, осыған біз мына кейінгі қаулыда, өздеріңіз білесіздер, Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің 16-шы қаулысында 80%-ға дейін барлық мекемелерді дистанционлық жұмыс жасауға жіберілді. Ол енді үлкен бізге көмек болып жатыр, өздеріңіз түсінесіздер. Содан кейін мына көп күшейту шаралары қабылданған. Мысалы енді 13-не дейін Қапшағайда пост тұрды, білесіздер. Қазір енді 13-не дейін, 13-нен кейін бізде Алагөл, Балқаш, Қапшағай суға, шомылуға болады. Бірақ ол жерге осы 2 апта бұрын мен айтып кеткен, ол жерде дайындық шаралар жүріп атыр. Қазірге әлі су суық, адамдар әлі барып атқан жоқ. Сондықтан ол жерге біз барлық жерге ана сіздердің кіреберісінде сияқты тоннел, дезинфекциялық барьер қойылады. Содан кейін әр келетін адамды температуралық өлшеу міндетті түрде ол күніне 2 рет жасалынып, оны міндеттетіп отырмыз біз. Мына енді демалу орнының қожайындарына. Және басқа да енді белгілі сондай шаралар олар сақтау қажет. Асхат мырза, осы жерде қарастыратын тағы да бір мәселе бар сияқты. Бұның алдындағы эфирімізде біз жаңағы облыс әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат мырза мен де бұл мәселені талқылаған едік. Ол ұсыныс қаралып жатыр деді. Мәселен, мен қандай да бір демалыс жаңағы аймаққа барғаннан кейін, мәселен, ол Қапшағай болсын, я Алагөл болсын, мен жаңағы бір үйге барып орналасам,
Я ол жердегі ол үйдің қожайындарының барлық жаңағы тексеруден күнделікті өткізіп тұратын шығар. Бірақ мен бір күнге барып, ешқайда тек жағажайда барып, демалып, қайтып кететін болсам, ондай адамдарды қалай тексермексіздер? Енді ондай адамдар... Ол жағы қарастырылды ма? Ол жағы қарастырылғанда, адамда бір белгі болған жағдайда, ол сол жергілікті медициналық ұйымға жүгінуі қажет. Біз қазір симптомсыз деп жатырмыз ғой. Енді белгісі жоқ. Тағы бір айтатын бір біздің жақсы нәрсеміз, Алакөлдің жағайында, Ақши ауылында, мына жылжымалы ПЦР әдісімен тексеретін зертхананы осы дүйсенбі күніне қойылады. Енді бәріміз білеміз, жол нашар, жол жөнделіп жатыр ғой. Сондықтан сол жерде тікелей жасау үшін. Енді, біз қазіргі уақытта симптом бар, симптомсыз деп екіге бөліп жатырмыз. Өзіңіз айтасыз, жаңағы барып ауруханаға қаралады, содан кейін үйге жіберіледі симптомсыздар. Ешқандай белгілері жоқтар. Бұл ортаға қауіпті емес пе? Сосын вирус тасымалдаушы деп ол науқастарды айта аламыз ба? Бұларды енді үйге жібергенде, оларға да сол 10 күн үйде отыру деген қол хат алынады. Егер олар... Үй карантинінде? Иә, үй карантинінде отыру керек. Медициналық қызметкер күніне звандап қалын біледі. Содан кейін ол карантинде отырғанын кейін біледі. Оны сол шарттарды бұзатын адамдарға шаралар қолданады, әрине. Ол жағыда енді қарастырылған. Және тағы да айта кететін шаруа, мысалы, мына дезинфекциялық жұмыстар жасалынып жатыр ғой. Ол мына ошақтарда, біздің Талдықорғанда, басқа жерлерде де. Және мына қазір біз қоғамдық көлікте кондуктор дейміз ғой. Олар міндетті түрде қазір адам отыратын орыннан көп адам кіргізбеу соны міндеттетіп отырмыз. Әкімшілікті көтеріп сол сұрақты. Және әр қайсында бетперде болған. Енді сондай-сондай шаралар. Енді шынымен ақ, барша халықты толғандырып отырған нәрсе осы симптомсыз жағы. Қандай да бір пайызбен ба, бір өлшеммен ба айта аламыз ба? Алматы облысында симптомсыз тіркелгендер осыншама пайыз деп. Бізде жоғары ма? Жоқ, симптомсыз, мен жаңағыны айтып кеттім ғой. Симптомсыз бізде, так, мен қазірге айтайын, 6-1% құрап отыр симптомсыз аурулар. Яғни, ол да мына 7%-дан бізде аспай отыр. Олар бар, оларға жаңағы мен айтып кеткендей, оларда ешқандай неден қалып отырған жоқ, оларға медициналық қызметкер міндетті түрде қарап отыр. Олар біздің статистикада бар, олар 7 күн өткеннен кейін, 10 күн өткеннен кейін екінші қайтара ПЦР өткізеді. Содан кейін ғана олар статистикадан алынады. Қадірлі көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген, хабарласыңыздар. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздердің жазған хаттарыңыз үшін қосулы тұр. Хат жазыңыздар, хабарласыңыздар, қоңырау күтеміз. Ал студия қонағы Алматы облысының бас санитар дәрігерінің орынбасары Асхат Сәкенұлы. Асхат мырза, енді мына нәрсенің де басын ашып алайықшы. Алматы облысы бойынша дәл осы коронавирустан өлім жітім тіркелді ме? Дәл коронавирустан өлім жітім жоқ. Ондай жоқ. Оны қойып тұрғаным, маусымның 14-ті күні журналист Сандуғаш Дүйсенова деген әлеуметтік желіде мынандай ақпарат таратты. Оқып берейін. Талдықорғанда коронавирустан тағы бір адам көз жұмды, бірақ көп адамдар бұл дерттің бар екеніне сеніп жүрген жоқ. Өкінішті делінген жазбада, тіпті жерлеу рәсімінен бейне жазба салынды. Бұған қалай жауап береміз? Ол жазбаны біз көрдік. Адам көз жұмды, бірақ ол адамда өзінің хроникалық аурулар, өмірмен сәйкес келмейтін аурулар болды. Оған қоса коронавирусында нәтижесі болды. Сондықтан жерлеген кезде
сақтық шараларын біз пайдалану деп жөн көрдік. Неге десеңіздер, о жерде жақындар жаназаға қатысады, және басқа да адамдар қатысады. Сол үшін о жерде бүткіл сақтық шаралар, бірақ негізгі диагнозы коронавирус емес, басқа. Алдыңғы созылмалы ауруы болуы мүмкін ол. Я, түсінгеніміз, ағзасында вирус бар. Болды, я. Бірақ та өлім себебіне басқа созылмалы ауруы, мәселен, соның шартына сай жерлеу рәсімі өтеді. Жаназаға көп ішкім қатыстырылмайды. Я, жеке жерленеді дегенсінді. Мәселен, осы Алматы облысының төңірегінде, басқа да өңірлерде көп шу болды. Қалыпты, қадымғы, қайтыс болған адамдардың зираты бар жерлерге. Бұл коронавируспен қайтыс болғандарды көміп жатыр дегенсінді. Бізде осы мәселе жолға қойылған ба? Біз қай жерге көміп жатырмыз? Қай жерге жерлеп жатырмыз? Жеке көму деген жоқ. Жалпы қай жерге біз мәйттердің бәрін жерлейміз, сол жерге жерленетін. Үйткені жерлеген кезде ол мәйтті... Осы жерде сөзіңізді бөлейін, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен, сауалын тыңдап алайық. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Маған бізге де Алакөл, Қапшағай келе жоқ. Бізге өзіміздің табылған врачына, санитарный врачына вопрос задавать етуге болады ма? Әрине. Осы номер 52-ші постановлениемен шыққан 6-шы июньде главврачтың өзінің несімен шыққан постановлениесімен бізде магазиндер санитарный полностью ешқандай нелерді өткізбейді. Бәрі без маски заходит. Сохранение это дистанционно нелері жоқ. Мусорлардың өздері магазин ішінде шығармайды, сонда оған кім қарайды? Сауал түсінікті шығар? Түсінікті. Вот, мына мен көрермендерге де айтатыным. Осындай бұзушылықты көрген кезде фотоға түсіріп, тиісті органға берсе осындай адамдарды. Иә, ол бұндай бар заң бұзушылықтар. Мониторинг топ жұмыс істеп атыр. Қазіргі таңда 5400-ден астам объектілер тексерілді, оның ішінде 1000-нан астам заң бұзушылықтар анықталып атыр. Ол адамдарға шара қолданып атыр. Енді ол мониторинг топтың ең басты мақсаты ол жерде шара қолдану емес, ол жерде түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Енді бәрімізге мәлім ғой, қазір аурушаңдық жоғары деңгейде болып тұр. Сондықтан біз барлығымыз сол қатан сақтауымыз керек. Дұрыс айтады жаңағы көрерменіміз. Ондай заңбұзушылықтар бар. Сондай заңбұзушылықты көрген адамды біз айтуымыз керек. Ей, бетпердеңді ки, дезинфекциялық шараң жаса, арақашықтықты сақта деп. Енді бұның алдында біз айтқан едік, жаңағы шарықтау шегінен өтіп кеттік дегенсінді. Бізден бұл індет кішкене ақырын-ақырын босатып жатыр деп, бірақ соңғы уақытта бұл қайтадан өршеленіп алған сияқты. Келісесіз бе? Иә. Не себеп оған? Не себепті енді өзіңізге белгілі себеп ол. Біз алдында босаңсыттық карантиндік шараларды, иә? Блокпосттар алынды, саябақтар ашылды. Дәмханалар ашылды, басқа да объектілер. Сондықтан адамдардың қарым-қатынасы көп болып кетті. Енді одан кейін мұны екі апта бұрын қайтадан қатаңдаттық шараларды. Ол ана жаңағы қоғамдық көлік бар, парктер бар, бассейндерді жаптық. Балалар мына су бұрқақтарына суға түсті, ол су бұрқақтарға қоршау жасаттық. Сондан кейін сауда жерлерді, олардың жұмыс уақытын кішірейттік. Қазіргі мысалы, сауықтыру лагерлер мектеп қасындағы жылда-жылда ашылатын, олар ашылмайды. Енді сауықтыру лагері қала сыртындағы бізде бар ғой, олар ашылады, олар қазір дайындық шараларын жүргізіп атыр. Енді аз қамтылған үйлерден, аурушаңдық балалар, оны біз қазір жаз мезгілін қолданып, наоборот, денсаулықтарын күшейтіп, иммунитеттерін көтеріп, сауықтырып алуымыз керек. Оған қоса енді сол суымыз да бар, күніміз де бар. Сондықтан енді бүткіл әлем болжам бойынша күзде екінші толқын болу
мүмкін боп тұр деп тұр ғой. Сондықтан біз қазір жазды қолданып, иммунитетті күшейтіп көтеруіміз керек. Дұрыс айтасыз, екінші толқынның болуы әбден мүмкін деп тұрсыз. Орта Азиядағы бауырлас елдердің арасында індеттің таралуы бойынша біздің еліміз бірінші орында тұр екен. Себебі бір тәулікте 200-400 жағдайға дейін тіркелді. Демек, қазір біз шарықтау шегінде сияқтымыз. Желден де мынандай хат келген екен, жаңа сіз залалсыздандыру жөнінде айтып қалдыңыз, қаланы жүргіздік деп. Северо-западный жилой район, Әлімжанов көшесінің маңында бірде бір рет дезинфекция жұмыстары жасалған жоқ. Неге? Жер үйлерге жасалмайды ма дейді. Шынымен ақ, мынау көп қабатты үйлердің алдарында жүретінін көреміз. Ал жаңағындай мынау көше-көшеге, мәселе мынау Өтенай ауылы жақ маңға, осы Талдықорғанның айналасындағы. Ондай жерлерге жасалмай ма? Көше-көшелерге жасалынады. Мүмкін енді көрмеген шығар адамдар. Неге десеңіздер, бұндай шараны түнге таңға жуық өткізеді. Сағат 3-те кесте бойынша. Енді арнайы осы адресті мен қалалық әкімшіліктен білейін. Неге десеңіз, барлық жерге өткізілген. Соңғы уақытта біз бұған дейін айттық, бізде қазір жасанды жаңа өкпемен демалып жатқан азаматтар жоқ, ауыр жағдайда жатқан науқастар жоқ деп, бірақ еліміз бойынша бұл аурудың дендеп бара жатқан жасанды өкпемен демалып жатқандардың да, аппаратпен демалып жатқандардың да бар екен айтылып жүрді. Бізде жағдай қалай қазір науқастардың? Енді ауыр, орташа ауыр жағдайда адамдар бар қазір бізде. Енді жасанды өкпемен желдету ондай жоқ. Дәл қазіргі уақытта мына эпидемияға қарсы нақты қандай шаралар қолданып жатсыздар? Себебі бас санитардың әлі қаулысы шыққан жоқ, сол қаулы бойынша жұмыс істей береміз бе? Нақты қазір қандай шаралар жүзеге асып жатыр? Енді нақты шаралардың бірі ол, өздеріңіз білесіздер, ол саябақтар мен бассейндер жұмысы тоқтатылған. Талдықорған бойынша айтсақ, су бұрқақтары олар қоршауланған, азық-түлік және азық-түлік емес базарлардың жұмыс уақыты сағат 3-ке дейін ғана қысқартылған. Сағат таңғы 10-нан 15-ке дейін. Түнгі, түскі 15:00-ге дейін. 15:00-ге дейін. Сауда үйлерінің жұмыс уақыты сағат 17-ге дейін, сағат 10-нан қысқартылған. Қоғамдық тамақтану нысандар жұмыс уақыты сағат 23-ке дейін. Енді ол қоғамдық тамақтану жерлерде адам басы 50-ден аспау керек. 50 болған кезінде де ол бір үйден, бір ұжымнан 50 болмау керек. Мысалы, сіз келесіз бір екі адам, басқа адам келет бір екі адам, солай ғана 50-ден аспау керек. Ал бірден енді 50-ге дейін той жасайым, или 50-ге дейін бір жиналыс жасайым деген оған запрет. Ашық ауада, табиғат аясында мен қандай да бір 50 адамын шақырып, туған күнімді өткізіп жібере қояйын, я болмаса құдамды күтіп жіберейін деген азаматтарға айтарыңыз бар ма? Ондай рұқсат етілмейді ме? Ондай болмайды. Ондай болмайды. Ашық ауада тек қана бізде рұқсат етілген ол спорттық шара, бірақ ол жерде көрермен болмау керек. Не болмаса бір кішігірім, бірақ көрерменсіз. Сол. Жақсы, Асқат Сәкенұлы, халықты ақпараттандыру жұмысына уақыт бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Біз тікелей эфирдеміз, уақыт шектеулі. Сіз бен бізді тамашалап отырған барша көрермендерімізге айтарыңыз болса, қысқа нұсқа мархабат. Барша көрермендерімізге біз оның алдында да қазірде осы індетке қарсы профилактикалық шараларды қатаң сақтауымыз керек. Жаңа мен айтып кеттім, сіз осындай бұзушылықтарды көріп отырсаңыздар, ол адамға айту керек, басқа органдарға жеткізу керек, бетпердені ки, дистанцияны сақта, дезинфекциялық шара ол міндетті түрде желдетіп көбірек. Осы жаңағы айтып кеттім, жазда біз суға түсіп, күнге күйіп, иммунитетімізді күшейтіп көтеруіміз керек. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін, ауырмаңыздар, рахмет. Сізге де рахмет. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Тосқауыл бекеттер алынғанымен біз әлі де карантиндік режимде өмір сүріп жатырмыз деп айтайын. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз, үйде болыңыздар. Аман сау болыңыз.